ұлттық бірыңғай тестілеу, кескеге мектеп түлегінің қорқынышы, қоғамда аса мән берілетін бұл емтихан баланың да, ата-ананың да уайымы. Құласам не істеймін деген сияқты сұрақтар сол кезде мені күйзеліске түсіріп жіберді. Және де сондай сәттерде сенің оқуға деген ынтаң да бәсеңдей түседі. Күйзеліске түскен сәттерде ата-анаңның қандай жағдай болмасын, сені оқытамыз, ешқандай уайым болмасын деген сияқты сөздері ол сол сәттегі ең үлкен қолдау болып келеді. Біз саған сенеміз деген сөздің өзі ол үлкен жаңағы көмек. Ата-ананың қобалжуы, эмоциясын басқара алмауы, бейсаналы түрде балаға әсер етеді. Балам көптеген жарыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленіп жүрген. Мен оған жоғары талап қоятынмын. Қиын тапсырмалар беріп, оны көп оқуға мәжбүрлейтінмін. Осылайша ол эмоционалды күйзеліске ұшырады. Таңдаған мамандығына деген көңілі суып, тастағысы келді. Кейін шамадан тыс жоғары талап қою арқылы оған психикалық қысым көрсеткенімді түсіндім. Балама, маған ана ретінде сенің бақытты болуың жеткілікті. Жүлделі орындарың болмаса да, лауреат атанбасаң да, сен маған қымбатсың, денің сау болса болды деп айттым. Емтиханда сәтті тапсырып, оған деген қорқыныш сезімін азайту мақсатында мамандардың айтуы бойынша 3-8-лік техникасын сақтаған абзал. Яғни, 8 сағат ұйқы, 8 сағат жұмыс және 8 сағат өзінің қызығушылығына уақытын арнау. Сондай-ақ, бала мен ата-ананың болашаққа деген ойларын талқылау маңызды. Изначально, когда ребенок подходит к этому. ұбытыға дайындықты баланың қызығушылықтарын ескеріп, оның қабілеттеріне сай мамандық тізімін жасаудан бастау қажет. Қоғамда көп тараған мамандықты таңдау міндетті емес. Бастысы жүрегіңізге жақыны. Көп оқушылар ұбытыдан қорқандықтан дайындықты бастай алмай жатады. Мен қалай дайындалам, не істеймін, дайындықты қалай бастасам болады? Дайындалып үлгеремін бе, жоқ па? Осындай сұрақтар мазалағандықтан олар дайындықты әрдайым кейінге қалдырады. Егер сіздің балаңыз ұбыты тапсырса, балаңыздың сөздеріне құлақ түре жүріңіз. Ол сіздің қолдауыңызға мұқтаж.